Апаттан зардап шеккен арыстық тұрғындарға ел болып қол үшін созу жалғасуда. Бүлінген үйді қалпына келтіріп, материалдық көмек көрсетіп қана қоймай, аймақтағы бүлдіршіндердің жағдайы да ескерілген. Бүгін ғана Тараз қаласына арыстық 100-ден аса бала жазғы демалыс лагерлерінде тынығуға келді. Күтіп алған тілшіміз толығырақ тарқатады. Шымкенттегі мектеп-интернаттан келген арыстық 100 бала алдымен мектеп олимпиадаларын және мектептен тыс іс-шараларды өткізетін облыстық орталыққа келді. Алыс жылдан келген жеткіншектерге алдымен салқын балмұздақтар үлестіріліп, мерекелік концертті ұйымдастырылды. Олардың араларында бір отбасынан шыққан бірнеше ағайынды бүлдіршіндер де бар. Солардың бірі 11 жасар Нұрлы, жанына 8 жасар бауыры Даниал та ерте келген. Арыста әжем атам, әкесім қалды. Мен мұнда бауырларымен, туысқандарымен келдім. Бұяқтағы концерт өте қаттынады. Мен Арыс қаласынан келіп тұрмын. Ол жақта менің ата-анам қалды. Бұл жаға қараза мен бүгін өз өніммен келдім. 6 мен 15 жас аралығындағы жасөспірімдер Жуалы, Меркі, Рысқұлов және Байзақ аудандарындағы демалыс орындарына барады. Жас ерекшеліктерін туыстығын ескере отырып, бір лагерге баруын мамандар жіті бақылауға алған. Сондай-ақ демалуға қажетті заттар мен киім-кешектерінің түгел болуы да назарда. Тіпті арыстағы ата-аналары жөндеу жұмыстарын аяқтағанша, қыркүйекке дейін осында болу мүмкіндігі де қарастырылып жатыр. Бері қарай шыға берісте ата-аналарымен қоштасып, бұлар демалатынын сезініп, автобусқа мінген кезде өздері жаңағыдай ойын ойнап, ән салып, қай жерде барамыз, қалай демаламыз, бассейн болады ма деген сұрақтар қойып келдік. Осыған дейін Жамбыл облысы алғашқылардың бірі болып, өткен айда 100-ден астам балаларды қабылдап алған еді. Жеткіншектер Жасүркен ауылының аумағында орналасқан болашақ сауықтыру лагеріне жіберілді. Сондай-ақ Жуалыдағы Тау Самалы мен Бәйтерек лагерінде де балалар демалуда. Ақсәуле Әбітай, Санат Аралбек, 77 News.